Жалғастырамыз. Отандық анимациялық фильмдер қоры оқсыз оқиғасы атты тағы бір тарихи туындымен толықты. Мультфильм әлемге әйгілі екінші Аристотель, көрнекті ғалым Абу Насыр әл-Фараби жайлы сыр шертеді. Туынды елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласының 2 жылдығына орай түсірілген. Алла бізге ол берді. Өзім маған ұқсайтын секілді. Көзім маған ұқсайды ғой. Жарайды. Қалған жері маған ұқсайды. Көрерменге жол тартқан жаңа туындыда шығыс аристотелизмнің ең ірі өкілі әл-Фарабидің балалық шағы білім мен жаңашылдыққа деген құлшынысы сипатталады. Тарихи деректерге сүйенсек, ғалым қазіргі Отырар ауданына қарасты Оқсыз қалашығында дүниеге келген. Сондықтан мультфильмнің атында Оқсыз оқиғасы деп қойыпты. Фильмді Түркістан облыс әкімдігінің тапсырмасымен Оңтүстік фильм мен Сақ киностудиясы түсірген. Жас кезінде өзінде көптеген жаңа тақпырлығы, оқуға деген құштарлығы, кішкентай кезінде отырып, неше түрлі үлкен-үлкен ғұламалардан кітаптарын оқып, кішкентай кезінде мынау құбырларды ойлап тапқандарын жасап отырмыз. Одан басқа да химиялық нәрселер бар. Мысалы, химиялық біздің жаңа еліміз жағы мемлекет жоқ деп отырған, ондай емес. Сол заманның өзінде қалалар болған, еліміз болған, сол заманның өзінде біздің өзімізде химия болған. Соның бәрін тауып, балаларға деген, қазір оқуға деген құштарлығын, еліне деген құштарлықтарын танытатын үлкен бірден-бір фильм болады деп ойлаймыз. Фильмде кішкентай ғалымның білімге, ғылымға деген құштарлығы, өз еліне деген сүйіспеншілігі, отанға қызмет етудегі қайраткерлігі суреттеледі. 25 минуттық 3D форматта әзірленген тәрбиелік мәні бар туындыны әсіресе кішкентай бүлдіршіндер қызыға тамашалады. Мұл фильм маған ұнады. Әбу Насыр елді зұлымдықтан құтқарды. Мен де өскенде сондай ақылды болғым келеді. Мультфильм өте қызықты болды. Маған ұнады. Еске салсақ, өткен жылы күш атасы Қажымұқан, Отырарды қорғау, Киелі қазығұрт, анимациялық фильмдері және Көне жетігеннің сыры атты 10 сериалы телехикая көрерменге жол тартқан. Сондай ақ Ұлы жібек жолы бойындағы көне қалалар, Ордабасы бірліктің туы атты деректі фильмдері жарыққа шыққан. Қытта Түркістан анимациялық фильмі мен Төле би атты 10 сериалы кинохикая жұртшылыққа ұсынылмақ. Түркістан қаласынан Мадина Әсенбек, Ролан Рүстемов, Дидар Әубәкірұлы, Тұран Ньюс.